бәріне сәлеміңіздер, сіздермен бүгін мен Әлия және достар. Бұл біздің тақырыбы, бізде Back to School болып, және де достар. Менің каналымда Back to School енді ашылды. Мен бүгін сіздермен канцелярияны көрмеймін. Бүгін мен сіздермен бірге DIY жасаймын. Мен YouTube-қа оралдым. 2 апта бойы жоқ болып кеттім, білемін. Енді мен жазда демалдым, сондықтан да мен видео түсіріп үлгере алмадым. Сондықтан да кешірім сұраймын сіздермен, бірақ алдағы уақытта Back to School туралы өте-өте көп енді видеолар шығады, әртүрлі тематикалық. Және де қазіргі видео енді бізде DIY болғандықтан біз видеоны тез-тез бастайық. Кеттік. Біздің DIY-імызға осында 2 қалың картон және де 2 жұқа картон керек болады. Әрине де және де бізге қайшы, қалам және де клей де керек болады. Еще біз DIY-імізді достар бастайық. Алдымен осылайша біз қаламымызды осы істеп аламыз, және де біз оларды қайып алатын боламыз. Мінекей мен қиып біттім, және де ол өте қиын болды қию бұны. Сондықтан да лайк қоясыздар деп ойлаймын, және де алдын ала рахмет. Енді достар, біз осыларды да клейді етеміз бір-бірімен қалың болып тұру үшін. Мінекей қазір сіздерге көрсетейін. Осылайша бір-бірімен сәйкестендіріп клейді етеміз. Мінекей мен де өте аккуратный болып шықтым, өзім результат ұнап тұр. Енді бізде осыны жұқа картондарды төбесімен астына қарай қоямыз. Және де оларды да клей етеміз. Мінекей менікі осылай болып шықты. Өте әдемі болып шықты, маған ұнап тұр. Және де қазір істеп көрейік. Мінекей кіріп тұр ішіне. Және де біз оны скучный болып тұрмау үшін смайлик ретінде қып жасайын деп шештім. Сондықтан да осындай сары 2 қағаз алдым. Оларды да клей етеміз де. Одан кейін шеттері де біртүрлі болып тұрмау үшін мен осындай тіке қылып қағазды қиып алдым. Енді осылардың барлығын желімдеп шығамыз. Мен оны желімдегенше 1-2 минут өтеді, ал сіздерге болса 1-2 секунд өтетін болады. Мінекей болды достар. Бізде осындай өте әдемі, аккуратный болып шықты. Ұнап тұр өзіме результаты. Және де біз қазір оның түр әлпетін жасайтын боламыз. Мен осындай смайликті таңдап алып. Және достар, бізде бітті. Қараңыздар, осындай сегімді смайлик шықты. Және де осындай бағанада көрсетті. Енді біз қазір тексеріп деп көреміз. Оны сыйдыра ма, сыймай ма көретін боламыз. Қазір көрейік. Тұстана, не болды? Тұстана, ашып кетті ма? Қатты сыймай тұр. Қараңыздар, сыймай деген. Кажется, достар, бұның себебі бізде болмай қалғаны бір слой жетіспей қалды, Сонда біз қазір сіздермен бірге бір слоймен оралатын боламыз. Достар, мен DIY-ымызды соңына дейін жеткіздім. Өте әдемі болып шықты ма? Ұнады. Сіздерге де ұнады деген ойдамын. Лайк қойып, арнаға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.